Құрметті көрермендер, сіздермен қайта жүздескенімізге өте қуаныштымыз. Алдағы уақытта сіздермен би үйренеміз, мұқият болыңыздар. Бірінші жаттығу, екі аяқты бірге қойдым. Сіздер қарап алыңыздар. Оң қол, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Жарай ма? Менімен бірге. 4, 3, 2, кеттік. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Тамаша, енді темппен бірге көрейік. 4, 3, 2, тезірек жасаймыз. Кеттік. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Жарайсыздар. Келесі жаттығуды қараймыз. 1, 2, 3, 4. Тамаша, қараймыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Аха, тағы да бірге, менімен бірге жасаңыздар. Екі қолды алға секіреміз. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Аха, тағы да бір рет қайталаймыз. 4, 3, 2, кеттік. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Жарайсыздар. Енді екі жаттығуды бірге қосайық. Бір орында 4, 3, 2, дайындаламыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Тамаша. Хоп. Тағы да бір рет қайталап өтсек. 4, 3, 2, кеттік. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Тамаша. Келесі жаттығуды қарап өтіңіздер. 4, 3, 2. Осы жерден тағы да бір рет ашасыздар дағы. Екі қолмен аяқты ашасыз. Екі тізені екі жаққа, қол екі жаққа. Құстың бейнесін салғандай. 4, 3, қолды қараңыздар. Аштық, жаптық, екі қолмен қойдық орнына. Тамаша, тағы да менімен бірге жасайық. Аштық, жаптық, екі қолмен, тамаша. Енді барлығын бірге қосамыз, басынан бастап. 4, 3, 2, кеттік. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Тамаша. Бір орында қадам. Келесі жаттығуды қараңыздар. Оң аяғыңыз алға кетеді. Оң аяқпен қолды ашасыздар. Сол аяқ солға, сол, оңға, оң, солға. Тамаша. Тағы да бір рет. 4, 3, 2, бізбен бірге кеттік. 1, 2, 3, 4. Тағы да дайындаламыз. 1, 2, 3, 4. Тағы да бір рет. 1, 2, 3, 4. Жарайсыздар. Соңғы рет қайталаймыз. 1, 2, 3, 4. Енді барлығын басынан қосайық. Дайынсыздар ғой? 4, 3, 2, кеттік. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4. Тамаша. Бір орында қадам. 4, 3, 2, 1. Кеудеге ауаны толтырамыз. Оны шығарамыз. Тағы да біреу. Жарайсыздар. Осымен, құрметті достар, таңғы жаттығуымыз аяқталды. Ұлттық арнада қайта жүздескенше.